Не деп тұрсың? Қайдағы бала? Бұл жаңалыққа қуанышты емессің бе? Негізі көріспегенімізге бірнеше жыл болған. Білуімше, сіз Камила жұмыс істейтін қонақ үйде тұрасыз ғой. Мұнымен не дегіңіз келіп тұр? Тұра тұрыңыз. Ол бұрында осылай істеген. Камила, сенің Сандраға қайтадан сеніп қалады деп ойлайсың ба? Сенің расымен дейсің дұрыс емес сияқты. Сен баланың анасына қалай-қалай сөйлейсің? Камила, сіздің жүктілігіңізді тексере алатынымызды білесіз бе? Иә, мен дайынмын. Олай болса жиналыңыз, сізді тексеруге апарады. Жарайды. Кешіріңіз. Тыңдап тұрмын, Назым. Дәурен, қайда жүрсің? Қазір бір шаруаларым шығып қалды. Көп кешікпей барам. Зертханада сені күтіп тұрғаныма жарты сағат болды ғой. Шаруаларым біте салысымен барам. Мадина, дәл уақытында келдіңіз. Сіздің құрбыңыз күтпеген жерден жаңалық ашты. Қайырлы таң. Мен алдымен клиентіме кіріп шығайын, сосын сөйлесерміз, жарай ма? Жақсы. Әйеліңізге қорғаушысы келді. Қорғаушысы дейсіз бе? Түнде хабарласып көңілімді қалдырдыңыз. Мадина не болып қалды? Мен неге жарты жолда тастап кетпекшісіз? Мен сізді тастамайым, Камила. Тек бұл істі жүргізден бас тартам. Бұл істің біз ойлағандай шешілетініне күмәнім бар. Райхан Үсенованың ісін жап-жақсы шешіп беріп едіңіз ғой. Оның үстіне маған көмектесем деп уәде бердіңіз. Мадина, бұл істен бас тартуыңыздың басқа да себептері бар ма? Жарайды, Камила. Онда келісіп алайық. Бұл істі жүргізіп жатқанда бұрынғы күйеуіңіз әзірге білмей ақ қойсын. Неге екенін түсіндіресіз бе? Белгілі бір ортада танымалмын. Егер бұл істі мен жүргізіп жатқанымды білетін болса, Дәурен қарсы әрекет жасауы мүмкін. Ол жақында ғана елге оралды ғой. Сізді қайдан таниды? Камила, неге әлі жинамағыз? Қорғаушыңыз қайда? Ол кетіп қалды. Қызық екен. Жарайды, көлік күтіп тұр. Кеттік. Мен Камиламен бірге барсам бола ма? Камила қарсы болмаса егер? Қарсы емеспін. Есіңде болсын. Тағы бір нәрсе білдіріп тыныштығымды болсаң, аямайым. Одан да мені қандай күйге түсіргеніңді ойласаңшы. Шық, киінем. Айман, жаңалық бар ма? Баланың жағдайы жақсы. Жақында ауруханадан шығарады. Жолы болды десе де болады. Жақсы. Көрсем бола ма? Қазір білейін. Асхат. Не болып қалды? Құдайбергенді ауруханадан шығарған соң уақытша қамау камерасына апарады екен. Не? Не үшін? Заң бойынша баласы анасының қасында болу керек екен. Сен оның анасымен сөйлескен сияқты едің ғой?
ол қарсы емес сияқты еді. Ол енді жай сөз жүзінде ғана. Бәрін заңды түрде рәсімдеу керек екен. Асхат, қандай ақымақ едің? Неге сонша асықтық? Ол жерде қазір ешкім жоқ, тез кіріп шығыңдар. Жан, не болса да ол Сәбидің анасы. Басысы баланың аман есен екеніне көзімізді жеткіздік. Анасы құрғыр. Ай олым, жүр үйге қайтайық. Соңғы рет болсын, оны көргім келеді. Ай олым, қажет емес. Баланың өз анасы бар. Жүр үйге қайтайық. Айман, рахмет. Е, Айдар, рас па? Өз солай деді ме? Рахмет саған. Айман, тоқта. Айман, маған жаңа ғана полицияда хабарласты. Құдайбергеннің анасы баласынан бас тартыпты. Өз солай депті. Қандай да бір құжатқа қол қойып па? Жоқ әлі, бірақ көп ұзамай қоятын сияқты. Бұл жаңалық жағдайды өзгертеді. Рахмет айтқаныңа. Ендеше мен әлеуметтік қызметке хабарласайын. Тоқташ, әлі хабарласпай тұра тұрсаң болмай ма? Бірер күнде күте тұршы. Не ойлағаның бар? Мадинамен сөйлесейін. Баланы тез арада асырап алу жайында кеңесейін. Кетуім керек. Үйде көріскенше. Я, айта бер. Қысқасы, Камила қайтадан бір нәрсе бүлдіріп жүр. Жындыханаға жатыпты. Жындыханаға ма? Не, жүйкесі сыр берген бе солай. Менен жүктімін дейді. Екеулерінің араларында бірдеңе... Есің дұрыс па өзіңнің? Екі жылдан бері енді көруім. Олай болса, шын менде есінен айырылған екен. Қорқатын да сол. Бүгін тексертуге апардың. Жүкті болмай шықты. Сонымен, енді неге сонша уайымдайсың? Камила есінен адасы дегенге сенбеймін. Ол өте ақылды қыз. Оның бір ойы бары анық. Бірақ нақты не екенін білмеймін. Бауырым, темейдей нәрсені түйеде етпіш. Оның не ойлағанда қандай шаруаң бар? Қорғаушы жалдапты. Бүгін ол ауруханаға келді. Солай делік, оған сен не қатысың бар? Білмеймін. Мүмкін сен Мадинаңнан ана қорғаушы жайлы және не ой бар екен біліп берерсің. Егер содан жаның жай тапса, сұрап берейін. Бірақ қалада қорғаушылар өте көп дәурен. Мадина? Сәлем. Қалдарым қалай? Мадина, сәлем. Дәл уақытында келдің. Сенің маған кәсіби тұрғыда көмегің қажет болып тұр. Сен мені қорғаушы ретінде жалдамақсың ба? Олай да болуы мүмкін. Бірақ алдымен менің бұрын әйелім Камила Сарыбаеваның кімді және неге жалдағанын білуім қажет. Мен білмеймін. Біздің агенттікке ондай адам келген жоқ. Егер жеке агенттікте болса, мен саған көмектесе алмаймын ренжіме. Айдар, ас үйге барып сөйлесесіңдер ме? Маған жұмыс істеу керек. Қысым. Дәурен. Я, яулым, тыңдап тұрмын. Мадина, саған бір іспен хабарласып тұрмын. Анау балаға қатысты. А, я, түсіндім. Аяулым, қазіргі жағдайда тек қана уақытша қамқорлыққа алуға болады. Ол бір аптада шешілетін сияқты. Рас па? Я, саған қажетті құжаттарды жинау керек. Мен саған сол құжаттардың тізімін және мекен жайларын жіберем қазір, жарай ма? Сосын біліп қой, аяулым. Сен анасынан ресми түрде баладан бас тартам деген құжатты алуың керек. Уайымдама, ол құжат болады. Жарайды. Асан Сәбитұлы, тыңдап тұрмын. Камила, жағдайың қалай? Әкімшілік пен тіркеу орны жұмыстарының арасында жүгірген маған онша ұнамайды.
Сенің орныңа басқа біреуді іздестіре берейін бе? Сонда мен жұмыстан шығарасыз ба? Шынымды айтсам, Камила, мені уайымға салдыңыз. Бүгін не болған онша есімде жоқ. Рас па? Бұрынғы күйеуіңізге аяғым ауыр дедіңіз. Бірақ олай болмай шықты. Жаным, бұны қалай түсіндіресіз? Мен шынымен де аяғым ауыр. Тексерістен өттіңіз, расталмады. Сіз не дегіңіз келіп тұр? Мен сонда баламнан да күйеуімнен де айырылып қалдым ба? Біз ажырасатын болдық ба? Камила, сіз не болып жатқанын түсінесіз бе? Бұл менің ем емес. Бұл аурухана сияқты. Менің әкем қайтыс болды. Солай ма? Иә. Сіз не асқан шеберлікпен жындының рөлін ойнап жүрсіз? Не сізге психиатриялық сараптама жүргізуіміз керек? Сіздің жағдайыңыз қатты алаңдатады. Мен біраздан кейін келем. Тыңдап тұрмын. Мадина, дәрігер сараптама жүргізем дейді. Не істеймін? Сараптамадан өте алмайтын сияқтымын. Қорқатын түгі де жоқ, Камила. Сараптамасын жүргізгісі келсе. Жүргізе берсін. Ең бастысы сіз бір бағытты ұстаныңыз. Сосын, Камила, сіздің жағдайыңызды бұрыннан білетін бір куәгер тапсаңыз, тіпті жақсы болады. Әкемнің өлімінен кейін туысқандарым ешқайсымен араласпай кеттім. Онда сол рөлге лайықты біреуді табыңыз. Арасында өтірік айтуына да тура келеді. Жақсы. Ойланайын. Сараптаманы жақын арада жүргіземіз. Дәрігер, мен осында мәңгілікке қаламын ба? Қалуыңыз міндетті емес. Жүйкеңіз уақытша ғана бұзылған шығар. Олай болса, аз уақытта демаласыз да шығасыз. Бұған дейін сіздің айтқандарыңызды енді түсінгендеймін. Мен аяғым ауыр дедім бе? Масқара, сұмдығай. Мен өзімнен қорқайын дедім. Сабыр етіңіз. Бәрін анықтаймыз. Қазір тынығып алғаныңыз дұрыс. Ұйықтаңыз. Асан Сәбитұлы, кешіріңіз үзіліп кетті. Менің орныма басқа адамды іздестіргеніңіз дұрыс болар. Ауруханадан шыққаннан кейін қонақ үйге оралмайтын сияқтымын. Сау болыңыз. Сюжетіміз онша болмай шықты. Бастық не дер екен? Сұхбат беруші сөзге сараң екеніне сенгінер емесің ғой. Амалын тауып әлгі кісіні сөйлетуім керек еді. Енді мынадан не жасайтынымды да білмеймін. Сәлем, Диас. Шынымды айтсам, қазір сенімен сөйлесетін жағдайда емеспін. Сәлем, бір нәрсе айтайын дегенмін. Мәтжан чемпионатқа қатыспайтын болды. Оны алып тастады. Солай ма? Оның орнына кім барады? Кім дегеніңіз? Мен барам. Саған әлі дайын емессің деп еді ғой. Ойларынан айнып қалды. Ресми түрде бекітті. Мен болашақ чемпионмын. Жарайды, кейін хабарласам. Иә. Қалай барып келдіңдер? Шынымды айтсам, онша емес Мансұр Ілиясұлы. Айтарлықтай мәселе болмай шықты. Телефонмен ақ шешетін нәрсе екен.
уақытты бекер кетіріпсіңдер. Бұл бірінші рет емес. Есесіне менің басқа жаңалығым бар. Кешкі жаңалыққа дейін үлгіресіңдер ме? Солай сияқты. Олай болса тез барып келіңдер. Арстан, сәлем. Алдыңғы жол сұхбат жаза алмай едік. Енді сәті бүгінге түскен сияқты. Қош келдіңдер. Анау есі бас көрінбейді ғой. Омар, қойшы. Мен дайымын. Дес, біз сұхбат жазып болғанша сен денеңді қыздыра бер. Бауырым, бастай берейік. Мен жолда келе жатқанда денемді қыздырып алдым. Керемет. Жекпе-жек басталайын деп тұрған сияқты ма? Көркем, алдымен экшн түсіріп алайық. Жекпе-жектен кейін Арстан шынайы көрінетін сияқты. Кадрға керек де сол. Арстан қалай? Маған бәрібір. Бокс. Сонда бір аптаның ішінде біз атана бола аламыз ба? Шыдай алар емеспін. Бекер тұрсымаған екен ол. Қымбатым, тағы ойыншы қалсақ ше? Ерте емес пе? Енді алдын ала алған дұрыс қой. Асхат, бұл бақытымызға сен алар емес пе? Қалайсыңдар көршілер? Сәлем. Мен Герушіні бала жайлы әлеуметтік қызметкерлерге айтпауын өтіндім. Бар жағдай түсініп тұр. Рахмет, Айман. Құдай берген қалай, өсіп қалған сияқты ма? Оны күнде көресіңдер ғой. Бірақ, біраз күннен кейін оны жалпы бөлімшеге ауыстырады. Кішкене сағынасыңдар. Қалай сонда, бізді ол жаққа кіргізбей ме? Ол жерге ата-аналарға немесе заңды қамқоршыларға кіруге рұқсат. Ал сендердің құжаттарың рәсімделмеген. Сонда біздің баламыз жалғыз қалады демексің бе? Неге жалғыз қалады? Оның күтушілері бар. Айолым, уайымдамаш. Бір апта өтеді де кетеді. Айман, ара-арасында көріп тұратындай бір амалын тапсақ бола ма? Ол жерге қызметкерлерге ғана кіруге рұқсат. Жаным, қоя қойшы енді. Бір апта деген өтеді де кетеді. Қызметкерлерге ғана дедің бе? Иә, сен медбек емессің ғой. Бірақ бала күтушісі ретінде ше. Бір аптаға ма? Доктор отырып ше. Бұл докторантурадан маңыздырақ. Оның үстіне жобам құрдымға кетті. Ал мен болсам, жұмыс істеуге дайынмын. Сіз қоя тұрыңыз. Бұл мәселені сен жалғыз шешпейсің. Асхат. Мен де бір нәрсе істеуім керек қой енді. Сіз көрмеңізбен айналысыңыз. Баланы асырау үшін көп ақша керек. Аналық сезім әйелдің қанында бар нәрсе. Ай, қыздар ай. Тоқта, үзіріс. Дияс, саған не болды түсінбен? Керісінше, барымды салып жатырмын. Дәлдік қайда, зейін қайда? Жан жарыңа алақ жұлақ етіп, маған қарамай тұрған байқамайды дейсің бе? Тағы да бір рет көрейік. Уәде беремін, бәрін дұрыс істеймін.
сенімен бәрі түсінікті. Бұлай жалғаса беретін болса, Диас, чемпионаттан құр қол қайтасың. Өзімді көріп тұрмын. Арыстан, сұхбат бересің бе? Е. Қай жерге тұрайын? Төменге түссек жақсы болады. Дайынсың ба? Дайын. Кеттік. Жақында елімізде бокстан чемпионат өтеді. Біз 10 жылдың ішінде аты аңызға айналған бокс клубындамыз. Сайысқа дайындықтың қалай жүріп жатқанын жаттықтырушының орынбасары Арыстан Медетов айтып береді. Арыстан, чемпионатқа қатысатын үміткеріңіздің дайындығы жайлы айтып берсеңіз. Дайындық қалыпты жағдайда жүріп жатыр. Чемпионатта жақсы көрсеткіштер көрсетеміз деп үміттенеміз. Ал әзірге болжамдар сағынғалы ерте. Оның үстіне дұрыс емес деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Көркем Маханова. Болды. Ақпаратымыз мәз емес. Иә, білем. Бірден ойлап табармын. Кеттік. Назым, сен әлі осындасың ба? Енді қайда болуым керек? Лаборанттарыңыздың қолынан түк те келмейді. Уақыт болса өтіп жатыр. Сен әлі аралық үлгінінде тапсырмадың. Маған көмектескілеріңіз келмейді ғой? Басында көмектен өзің бас тарттың. Міне, алдында формулаң жатыр. Жұмыс істе. Қайырлы күн. Көруге болам? Болады. Сіз кім боласыз? Мен Дәурен Сапаровпын. Халықаралық қордың өкілімін. Сіз екенсіз ғой. Танысқаныма қуаныштымын. Мен Жарас Қабашұлы, осы зертхананың директорымын. Мен де қуаныштымын. Жобаның жағдайын білейін деп келіп едім. Шынымды айтсам, Англиядан хабарласып асықтырып жатыр. Түсінемін. Бірақ біздің бір студентіміз бе мәселе туындап жатқаны. Жүрміз. Былай шығып сөйлесек. Білеуімше, Назым үшінші курс студент. Е. Реактивтермен тек лаборанттар жұмыс деп, студенттер бағыт-бағда береді деп келісіп едік қой. Нағыз қырсық боп шықты. Реактивтерді тығып, жобасын жасырып жүр. Қызық екен. Мен де солай ойлаймын. Тағы бір үшінші курс студенті, Олжас Махамбетов. Онымен ешқандай қиындығы жоқ. Жұмысын бітірді. Бәріміз мына Назымға қарап отырмыз. Қалайсың, досым? Тағы қиналып отырсың ба? Көмектесіп болдың ғой, неге келдің? Өзің ғой хабарламаны жіберген. Хабарлама? Жібермеген сияқты едің ғой? Ренжіме. Тағы басқа реактивтерді алыпсың. Жап жұмысыңды. Болды, бара бер. Махамбетов, сен мұнда не істеп жүрсің? Сәлеметсіз бе. Бір затыңды ұмытып кетпеймін. Назымға басқа реактивтер дедіңіз бе? Шалыс естігенсіз ғой. Олжас, мұның не? Назым, формулаңмен жұмыс істеп жатырсың ба? Мен жай шаршадым. Басым ауырып тұр. Үзіліс жасасам бола ма? Мен. Кешіріңіз. Сау болыңыздар. Сау бол. Жарайды. Онда мен де барайын. Жарасқа башылы. Танысқаныма қуаныштым. Жақсы, сау болыңыз. Көріскенше. Жақсы. Сау бол. Олжас, сенің құрбыңа не болған? Не істеп жатқан білмеймін, жоғалды маған солай көрінді ме? Қобалысып тұрған ғой.
Жақсы, бара бер. Сау болыңыз. Зертхананың күлкін тауып қойуға тұрыс. Жақсы, кейін маған хабарлас. Назым, саған не болып қалды? Бұл жобаны өзің есептеп шығардың ба? Иә, өзім есептедім. Тіпті оны қордағы мамандар да тексерген. Олай болса не болды? Білмеймін, Дәурен. Мен зертханада өзімді қолайсыз сезінемін. Сен ол жердегі адамдардың қандай қырсық екенін білсен ғой. Тіпті зертхананың директоры менің әр қадамымды аңдып, сын айтуды. Білмеймін. Меніңше ол жақсыздам сияқты. Сенің алдыңда ғана сондай. Дәурен, сен өзі кімнің жағындасың? Мен жай ғана мән-жайды білейін деген. Қобалжығандықтан шығар. Дәурен, үлгілерді тапсырғаннан кейін тойдың мәселесін талқылаймыз деп өзің айтқансың. Соңғы кезде сирек кездесіп жүрміз. Жарайды. Онда бүгін бір жерге барайық. Міне, енді жағдайым жақсы болды. Келістік. Дайындық қалыпты жағдайда жүріп жатыр. Чемпионатта жақсы көрсеткіштер көрсетеміз деп үміттенеміз. Алдын ала болжамдар жасағанға ерте. Оның үстіне олай істегенде дұрыс емес деп ойлаймын. Алдағы біріншілікке осы клубтың атынан шығатын үміткерлердің аты алдын ала жариялануш еді. Бірақ осы жолы қызығушылықты арттырмақ оймен үміткердің атын жасырын ұстап отыр. Қалай болғанда да аңызға айналған клубтың алдағы чемпионатта жолдары болып, жеңіспен оралуына тілектеспіз. Көркем Маханова, кешкі жаңалықтар үшін. Есігің неге ашық тұр? Қалайсың? Өзің көрдің ғой. Әйтеуір чемпионатқа баруға бір мүмкіндік туған кезде. Мынауым жарамады. Сонда сен анық жібермейтін болды ма? Әлі белгісіз. Редактор маған барасың ба деген? Саған ба? Мені жіберуге мүмкіндік бар екен. Бірақ енді сен бармасаң... Көркем, мені қинамаш. Арыстан мен Қанат аға осы мәселеге байланысты ақылдасып жатыр. Қандай үкім шығарады екен деп күтіп отырмын. Мұнда бірге күтейік. Сен осы... Артық қылам деп тыртық қылып жүрген жоқсың ба? Асаған не алып келгенімді қараш. Бұл не? Сурья намаскара курсы. Зейнмен босаң суға арналған йога. Ютубтан жаттығуларын көрсем болады. Йога ма? Күлме. Ынжырған түсіп құр отырғанша жаттығуларын жасап көр. О, сәлем. Сәлем. Сөйлесіміз керек. Әлде ыңғайсыз уақытта келдің бе? Қанат ағаның шешімін бірге күтіп отырмыз. Түсінікті. Қысқасы, саған тағы бір мүмкіндік беріледі. Мына кітапты Қанат аға беріп жіберді. Оқы. Жаттығып көр. Сурья намаскара. Екі жақтан кеңес берген екенсіңдер. Көрейін. Йоганың арнайы курсы ғой. Жинақталуыңа екі күн берем. Әрі қарай бәрі өз қолында. Бітейін де ықпалды. Тағы қашан тауып бере аласың? Тездет енді, күтем.
Неге сонша кешіктің? Интернетке ролик жүктедім. Көңілің жоқ па? Оқырмандарым саны азайып жатыр. Нені дұрыс істемей жатқанымды білмеймін. Демек, ас әзірлеу тәсіліңді өзгерту керек деген сөз. Одан емес. Матжанның жанкүйерлерінің барлығы маған жазылған болатын. Енді... Енді не? Бар жүгір соған? Жоқ. Кешір. Кешір. Жақынырыда жағдайым түзеледі. Көресің. Саған істеп жүргендерім аз ба? Барын салып тұрсы жүргенді білем. Бұл қойықшы. Бүгін қайда барамыз? Тағы клубқа ма? Олған емес. Бүгін саған ұмытылмас түн сыйлаймын. Қайдан есіңе түсе қалдым? Мен сені ешқашан есімнен шығарған емеспін. Карина, ашуланып асық шешім қабылдадым. Кездесейікші. Бүгін кеш болып кетті десең, ертең кездесейік. Қалай қарайсың? Тым кеш, жан. Маған сенсіз де жақсы. Балапан, мынау саған. Рахмет. Өзің романтик екенсің ғой? Білмеп кедім. Досын сұй жасауға шебер екенсің, қымбаттым. Мен сені бұрыннан бір жерге алып барайын деп жүрген. Оның үстіне үйде жейтін ештеңе жоқ. Жұмыстан қолын босамайтын білесің ғой? Тамақ пісіруге уақыт та жоқ. Жарайды, көңіліңе алма. Айтпақшы. Жақында әкем оралады. Рас па? Онда ол кісі келгенше қыдырып алайық. Жүр. Әдемі күн, керемет кеш. Бұның жалғасы бұдан да ғажап болатын шығар. Асық-ысық жасағанды қоймайсың, е? Дәурен, екеуміз ересек адамдарымыз ғой. Қашанғы қол ұстасып қыдырып жүре береміз? Шынымды айтсам, неке деген жайғана ресми қағаз емес пе? Солай ма? Мәссаған, мұнан ғары. Мен қонақта болған достарымның өзі келді. Қазір мен сені олармен таныстырам. Айдар, Мадина, келіңдер. Дәурен? Қалайсың? Жақсы, отырыңдар. Ыңғайсыз емес пе, жалғыз емес екесің? Жоқ. Таныс қойыңдар, бұл Назым. Айдар? Мадина, қуаныштымын. Мен де. Алдындағы кешкастың өтеуі болсын. Бүгін мен сендерді өзім күтейін. Отырыңдар. Даяша. Қазір келем. Жаңа құрбың ба? Иә, солай десе де болады. Сендердің арнайы кездесулерің емес пе? Кедергі келтірмедік пе? Жоқ, ол не деген? Құрбыңа қарасам олай емес сияқты ғой. Бізді көріп қашып кетті. Мен қазір келем. Шынымды айтсам, ыңғайсыз уақытта хабарласып тұрсың. Жарайды, қазір барамын. Назым, бәрі дұрыс па? Иә. Дәурен, мен кетуім керек. Қайда? Әлде достарымды шақырғаныма ренжіп қалдың ба? Жоқ. Бірақ негізі, ренжідім. Мен бұл кешті сенімен бірге өткізгім келген.
Айдар мен Мадина ұзақ отырмас. Дәурен, менің шынымен де кетуім керек. Достарымнан менің атымнан кешірім сұрай сал. Шығарып салмай ақ қой. Сен? Сіз мені біреумен шатастырып тұрсыз. Жақсы сау бол. Айдар Мадина, кешіңдерші, аз уақытқа сендерді оңаша қалдыруым керек. Қайда? Тапсырыс беріп қойдық па? Қазір мен тез келем. Оқырмандарың не болып жатыр? Қосылып жатқан сияқты. Бүгінге осы да жетер. Қатты шаршадым. Тіпті аяқ қолымды сезбей отырмын. Әже, біз енді ғана бастадық қой. Сен не шаршамайсың ба? Шаршамаймын. Шынымен де үйге қайтқың келіп тұр ма? Иә, қайтуым керек. Олай болса соңғы рет көрістейік. Эфирді қос. Не істемек ойың бар? Оқырмандарыңа нағыз экстремалдардың қалай демалатынын көрсетеміз. Қауіпсіздік белдігін тақ. Санжар керек емес. Балақай, маған сен. Неге сонша кешіктің? Мені күзетші ұстап алып жазды. Менің ханадан қашып кетуіме тура келді. Жігітпен кездескенсің бе? Маңыз демес. Ол одында тездетші. Қай жері келіспей жатыр сонда? Бәрі. Сен өз формулаларын өзің оқи алмай жатырсың ба? Досым, мына жерде бір гәп бар. Жобаңнан мүлдем хабарсыз сияқты. Болды, ақыл көзің берші. Одан да маған көмектес. Ерден ертерек келіп жинастырасың. Кеттік, кеттік. Дейсің бе? Жоқ, жинай. Жаным, сен қалай сағынғанымды білсең ғой. Мен де сен сағын. Әйеліңе қатысты шара қолданды ма? Жаным, жағдай кішкене өзгерді. Екеуміздің жоспарымызды оған біреу айтып қойыпты. Қалай сонда? Қонақ үйде екеумізден басқа ешкім болған жоқ қой? Түсінсем бұйырмасын. Неке келісім шартқа қол қоюыма тура келді. Қол аяғым байлаулы. Неке келісім шарты? Дархан, сен бұған қалай келістің? Кен не істеуің керек еді? Әйгерімді есінен ауысқанда етіп көрсеткің келген полицияға айтып беруің керек пе? Райханның қол ұзын, оны өзің де білесің. Дәурен кешікті ғой. Келмейтін сияқты хабарласып көріш. Мен айнаға қарап келейін, я? Қайырлы кеш, Үсенов мұрза. Көңір күйіңіз қалай? Бүгін тағы. Әсия, барып өзің ретке келдіріп көш. Сосын бәрін түсіндірем. Өтінем. Райхан соңымдан аңды деп бұйырды ма? Дархан,
Неге келісім шартын бұзсаңыз, сізді не күтіп тұрған білесіз ғой. Егер Райханның көзіне шөп салсаңыз, сіз бәрінен айырыласыз. Ешкімнің көзіне шөп салғаным жоқ. Жай ғана кешкі ас отырмыз. Жарайды, оны әйеліңіз шешсін. Бірнеше рет сіздерді суретке түсіріп алдым. Сізге не керек өзі? Ақша ма? Қанша сұрайсыз? Мен өз жұмысым үшін ақшамды алып қойған. Сау болыңыз. Бұл кешті әйеліңізбен өткізген жөн. Дәурен келе жатқанын айтты. Кешіккен үшін кешірім сұрады. Жарайды, күтейік. Бұғым? Райханның қорғаушысы. Кім? Мұна боқмұрым ба? Сен осыдан қорқып жүрсің бе, Дархан? Дегенмен бұл боқмұрым мені тығырыққа тіреді. Асия, енді кездесе алмаймыз. Иә, бізге сәл күте тұруымыз керек, түсінемін барлығын. Жоқ, мүлде. Ара қатынасымыз үзуіміз керек. Мүлдем дейсің бе? Асия, кешірші. Енді мен тәуекелге бара алмаймын. Мен енді қайда тұрамын? Ақшам да жоқ қолымда. Орныққанға дейін жететіндей ақша беремін. Ал сосын өзің әрекет ет, қимылда. Райхан ақшаны қалай жұмсайтынымды бәрін бақылау қалды. Басқа амалым жоқ. Кешірші. Сау бол.